Саламатсыздар курметтүү көрөрмөндөр, 1-56 сеп, 7 сынып алгебра тамура баспасы. Көрсөтүлгөн теңдик тең бе теңдик болатындай этип x'ти а'нын дәрежеси менен алмаштырыңдар делинген. Чыгарып көрөйүк. Биринчиси мисалы а'нын 3 дәрежеси көбөйтүлгөн x тең а'нын 5 дәрежеси. Мындай көбөйткичтердин бирөөсүн табуу үчүн x'ти көбейтіндің мәнін көбейткіштің екіншісіне бөлуіміз керек. Демек, а'ның 5 дәрежесін бөлуіміз а'ның 3 дәрежесіне. Енді мына жерде а'лар негіздер бірдей. Негіздер бір дәрежелерді бөлгенде бөлгіштің дәреже көрсеткішінен бөлгіштің дәреже көрсеткішін азайтамыз. Сонда а'ның 2 дәрежесі қалады. Енді тексеріп көрейік, мысалы тексеру. X'in oranını A'nın 2 derecesine aparıp koyayık. A'nın 3 derecesi, köbeyti A'nın 2 derecesi. Dereceler kosladı. Köbeytilgende negizler 1 diye olsa, 3'ke 2'ni kosamız. A'nın 5 derecesi. Oncaktaki örnek çıktı demek dürüst taptık. Tak 4'üncüsünü çarayın. A'nın 5 derecesi, köbeytilgende X den A'nın 16 derecesi. Bunda da X'i tabu için A'nın 16 derecesini bölemiz A'nın 5 derecesine. Негіздері бірдей, а халатта 16'tan 5'ті азайтамыз. А тең болады, 11 дәреже болады. Егер тексеретін болсақ, орнына апарып қояйық, x-тің орнына а'ның 11 дәрежесін. А'ның 5 дәрежесі, көбейтіп а'ның 11 дәрежесі. Негіздері бірдей, дәрежелер көбейтілгенде, дәрежелер қосылады. А'ның 16 дәрежесі. Оң жағындағы саны шықты, демек дұрыс таптық. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.